Қайырлы күн, құрметті достар, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Біздің санымыз 200-ге жетті, жазушылардың саны. Бұл өте керемет жағдай. Сіздерге үлкен рахмет. Каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Сұрақтарыңыз бар болса қойыңыздар. Енді шама шарқымызға, білімімізге сәйкес жауап беруге тырысамыз. Бүгінгі тақырып үш бұрышқа шабуыл жасау. Жауынгерлерден құралған үш бұрышқа шабуыл жасау. Ол C7, D6, E5 неге шабуыл жасаймыз? Кеттік. F4, C6, H3, ат E6, F5. Мен жиі осы жауынгер шеге туралы айтам. Қарсыластың аумағына жауынгерлерімізді кіргізуге тырысамыз. Ат D4, G4. Біздің үш бұрышымыз пайда болды. Мынандай. 1, 2, 3. Біз қарсыластың үш бұрышына шабуыл жасадық және өзіміздің үш бұрышымызды дайындап қойдық. Ат E8, піл E3, 6, уәзір D2. Бұл енді батарея, сіздер хабарларыңыз бар. B5, піл G5, ат F6, жедік. На жауынгерге, на салбырап тұрған жауынгерге шабуыл жасадық. Ат B6, жедік, уәзір H6. Уәзір H6 бұл уәзір шеге. Сіздер білесіздер. Үш бұрыштың арқасында қарсыластың аумағына кірдік. Және кеңістікті көбірек алдық. Бізге енді мүмкіндігіміз көбірек. Бұлай G5, ат F4, және F6. Енді уәзір шегені кіргіздік, енді жауынгер шегені қададық. Егер де мысалы олар бұлай жүретін болса, олардың жағдайлары өте қиын болады. Келесі мысал. Үш бұрышқа шабуыл жасау. Қараңыздар. 1, 2, 3. Осы үш бұрышқа шабуыл жасауға тырысу керек. Орталықта егер де біз E4 деп жүретін болсақ, мысалы, онда ол емеркін біз жек қояды. Оны жек қойсақ, жек қояды да мына аты керемет болады. Мына жерде ойнауға ешқандай мүмкіндік жоқ. Мұл жерде ойнауға мүмкіндік жоқ. Сол себепті мына үш бұрышқа шабуыл жасауға тырысамыз. Кеттік. B1, ат G6, B4, D6, B5. Мына үш бұрышқа. Мына үш бұрышқа біз деген шабуыл жасадық. Білді жеті, жедік, және уәзір B3. Мүмкіндік бар болса, мына жауынгер әлсіреп қалды, содан кейін B жолы ашылды. Арғай көрейік. Бұлай жедік, піл B5. Мынау бізде қарсыластың қорғаушысы, C6-та қорғаушысы, оның көзін жоюға тырысамыз. Бұлай H5, ат E2, жедік, және мынаған шабуыл жасадық. Бұлай. Бұның барлығы стратегиялық тәсілдер болып келеді. Сіздер білесіздер, стратегиялық тәсілдер ол ұзақ мерзімді мәселе. Бірақ жүрістің ішінде ғана барлық мәселе шешіліп қалмайды. Ат E7, кірдік, H3, мынаған көмектестік. Жеді, кеттік. Бұлай шабуыл жасады, жедік. Мынау бөлініп қалған жауынгер. Мынау осал жауынгерлердің қатарына кіреді. Келесі мысал. Мынандай мысал. Үш бұрыш дайын. 1, 2, 3. Үш бұрыш. Осы үш бұрышқа шабуылымыз жалғастырайық. F5, E5, піл E3. Ат патша H8. Піл G5. Піл G5. Тағы да бұрынғы видеоларымды қарайтын болсаңыздар, жоғалып кететін, немесе жойылып кететін жүрістердің бірі. 7, F6. Сіздер білесіздер, бұл жауынгер шеге. D8, піл D3. Мүмкіндік бар болса, мына қарсыластың белсенді пілінің көзін жоюға тырысу керекпіз. Піл C6, уәзір
H4, я, сіздер білесіздер, батарея әртүрлі болады. Бір кезде піл жоғы алдында тұрады, немесе өзір алдын қатар тұрады. Бұлай, кемеміз жақындаттық, піл B6, піл E4, H5, піл F5, я, піл D2, енді мұна яққа, мұна жерге кіруге мүмкіндік беру көрек. Кірдік. Піл G6. Мысалы, егер ол бізді жейтін болса, біз шақ дейміз. Бұлай жүретін болса, нандай оған мат қоямыз. Я? Жауынгермен және өзірдің арасындағы батарея. Көрдіңіздер ғой, я? Тағы рет көрсетем. Үш бұрышқа нандай әдемі шабуыл жасаймыз. Каналға жазылыңыздар. Лайк басыңыздар, сұрақтарыңыз бар болса, қойыңыздар, мен барынша жауап беруге тырысамын. Сау, сәлемет болыңыздар.